Біз ары қарай тақырыбымызды жалғастырамыз. Қазіргі айтылатын тақырып бұл конкуренция. Тема бізде рынок и конкуренция бұл. Соның екінші бөлігі конкуренция туралы. Яғни бәсекелестік. Бәсекелестіктің мәні және бәсекелестіктің негізгі түрлері. Міне осы сұрақты қазір қарастырамыз. Бәсекелестік дегеніміз не? Біз бағана айтып кеттік, бәсекелестік бұл рыноктың негізгі элементтерінің бірі өмір сүруінің. Бәсекелестіксіз рынок болмайды, деп айтуға да болады. Әрине, бәсекелестік дегеніміз бұл это соперничество между участниками рыночного хозяйства за лучшие условия производства, купли-продажи товаров. Яғни, бақталастық рыноктік шаруашылыққа қатысатындардың өзара жаңағы өндіріс шарттары үшін, жақсы өндіріс шарттары үшін, жақсы сауда-саттық товарларды жасауға жасалатын өзара бәсекелестігі, немесе бақталастығы. Конкуренция болған жердегені рынок дамиды. Осыны оқу керек сіздерге. Конкуренция болмаса, бәсекелестік болмаса, рынок болмайды. Ол рынок емес. Бәсекелестік жоқ рынок, ол рынок емес. Ол басқа шаталады. Ол монополия. Сен осы тұрма? Бәсекелестік бұл тұтынушыларға да тиімді. Бұл өндірушілерге де тиімді болу керек. Өндірушілер бәсекелестіктің арқасында өз өнімдерін өткізуді, тиімді өткізуді және көпті өткізуді жүзеге асырады. Тұтынушы бәсекелестің арқасында сапалы, арзан, тиімді бағамен товарлар мен қызметтерді алуға қол жеткізеді. Міне бәсекелестік бізге не үшін керек екен. Енді осыны қараңыздаршы, банкты мен айттым ғой, банк бұл коммерция жаңағы кәсіпкер, кәсіпкерлік мекеме. Банктердің көп болуы олардың өнімдерінің құнын төмендетуге мүмкіндік береді екен. Мысалы, бәсекелестіктің ең бір негізгі шарты өндіруші көп болса, олар тауарларын не істейді? Бағаларын түсіреді ғой. Түсіреді. Түсіреді. Енді банктерді мысалы қараңыздар. Банктер бізде көп болу керек. Көп болған жағдайда олардың құны, өнімдерінің құны, өнім олардың өнімдері кредит қой. Арзан болу керек. Қол жетімді болу керек. Бізде солай болып отыр ма? Олай емес. Мысалы, Қазақстанның өзінде қазір 30 шақты банк бар. Бірақ неге кредит құны төмендемейді? Қазақстанда машиналы автомобильдер мысалы несі көп, неге оның құны төмендемейді? Осыны ойланып көрдіңіздер ме? Яғни бұл әлі жетілмеген бәсекелестік. Жетілген бәсекелестік болатын болса, онда оның жағдайы да шартты басқаша болады. Міне сол жетілген бәсекелестіктің негізгі түрлеріне тоқталамыз. Экономический роль конкуренции выражается в стимулировании деятельности самостоятельных субъектов. Яғни, бәсекелестік бұл шаруашылық субъектілерінің қызметін ынталандыру кезінде көрінеді. В контролировании товаропроизводителей друг друга. Бәсекелестік бұл товар өндірушілердің бір-бірін бақылап отырған жағдайда көрінеді. Снижение цен и уменьшение издержек производства. Бәсекелестік бұл бағалардың төмендеуінде немесе өндіріс шығындарының арзандаған кезінде көрінеді, төмендеген кезінде жағдайында көрінеді. Бәсекелестік бұл улучшение качества продукции, яғни өндірілетін өнімнің сапасының жақсарған кезінде көрінеді. Яғни бәсекелестік екенін білеміз. Бәсекелестік бұл усиление научно-технического прогресса, яғни ғылыми-техникалық прогрестің күшейген жағдайында бәсекелестік бізге көрінеді. Мінекей бәсекелестік бізге қандай жағдайларды түсіндіріп отырғандығын көресіздер. Основной формы конкуренции. Совершенная конкуренция.
жетілген бәсекелестік. Бағанағы менің айтып отырғандардың барлығы бұл жетілген бәсекелестіктің шарттары. Основным признаком совершенной конкуренции является существование множества продавцов и покупателей на рынке. Яхны. Жителям басекелистын ең негізгі шарты, немесе белгісі, мұнда рынокта сатып алушыларда көп, сатушыларда көп. Түсінікті ғой? Міне жителям басекелистын тұрғысы. Неғұрлым өндіруші көп болатын болса, немесе неғұрлым сатушы көп болатын болса, соғұрлым өнім бағасы төмендейді. Яғни олар өзінің бағаны төмендету арқылы, немесе төмен бағамен көп өнім көлемін өткізуге мүмкіндік алады. Екіншіден, цена устанавливается общими условиями производства. Яғни бағаны өндірістің жалпы шарттары белгілейді. Яғни, өндіріс мүмкіндігі, немесе өндіріс көлемі қаншалықты көп болатын болса, баға соншалықты арзан болуы мүмкін. Үшінші, совершенную конкуренцию часто называют чистой конкуренцией дейді. Яғни, жетілген бәсекелестікті көп жағдайда таза бәсекелестік бар. Не таза бәсекелестік. Таза, ешқандай коррупциясы жоқ. Бәсекелестіктің түрі. Яғни, бағаны бұл жерде спрос и предложение на товар, колебаниями спрос и предложение на товар. Сұраныс пенен ұсынысқа байланысты баға белгіленеді деген сөз ғой, жетілген бәсекелестік. Неғұрлым сұраныс көп болатын болса, баға төмен болады. Сұраныс жоқ болатын болса, баға дұрыс па? Сұраныс көп болатын болса, баға артады деген кейде. Кейбір жерлерде арттырады бағаны, сұраныс көп деген сайын. Дұрыс па? Бұл әрине тавардың жаңа сапасына байланысты қалыптасады. Рыночная структура характеризуется совершенной конкуренцией, если выполняются следующие условия. Яғни, жетілген бәсекелестіктің шарттары төмендегідей. Имеется много продавцов и покупателей данного товара, причем каждый из них производит, покупает малую долю общего рыночного объема. Товар должен быть совершенно однородным с точки зрения покупателей, и все покупатели должны быть одинаковые с точки зрения продавцов. Хотя на практике даже совершенно одинаковые товары могут быть неоднородными для покупателя в силу. Например, біркелкі товарлар болса да, олардың өтімділігі жоғары болады. Мысалы, сүтті алып барыңыздар, недегі, магазинде. Сүттің бірнеше түрлері бар ғой. Қаймақ. Соған қарамастан оларға деген сұраныс неше? Жоғары, да? Дұрыс па? Темекінің түрлері, арақ шараптың түрлері. Олардың барлығы біркелкі товарлар. Ұқсас товарлар немесе. Соған қарамастан оларға деген сұраныс еш уақытта істейді, төмендемейді. Географическое положение места продажи. Яғни, жетілген бәсекелестікте жаңағы сауда орны жақын маңда орналасады. Және ыңғайлы сатып алушыларға. Условия обслуживания. Яғни, қызмет көрсету шарты өте жақсы. Қалыпты жағдайда. Реклама, мінекей, жаңағы жетілген бәсекелестіктің тағы бір шарты. Упаковки, яғни товардың оралымы, сақталуы, сортталуы осының барлығы да бәсекелестік әсер ететін шарттар. Отсутствует входной барьер. То есть өндірушілердің сол жетілген бәсекелестік рыногына кіруіне ешқандай кедергі болмайды. Және одан шығып кетуіне де ешқандай кедергі жоқ деген сөз. Міне жетілген бәсекелестіктің негізгі шарттары. Қандай кедергілер болуы мүмкін? Кедергілер жалпы екі түрге бөлінеді. Бұлар заңдық, юридический барьер және экономикалық барьер.
юридический барьер часто непреодолимый. Ол жаңағы қылмыстық жағдайға байланысты, ал экономический барьер существенно различается по конкретным отраслям. То есть рынка, жетілген бәсекелестік рынына кірудің, немесе жалпы бәсекелестікке кірудің кедергілері төмендегідей көрсетілген мекен. А исключительное право занимается данным видом деятельности, производство, например, алкогольных напитков, табака, возможные юридические барьеры, лицензирование экспорта, государственная регистрация видов деятельности. В общем, где-то мына алкоголь өнімдері мен табак өндіретіндердің жаңағы кіруіне, нарыққа, рынққа кіруіне кедергілер қандай болуы мүмкін? Лицензияларын алып қою, эксперттердің лицензияларын алуы мүмкін. Мемлекеттік тіркеу кезінде сәйкессіздік болуы мүмкін, тағысын тағылар. Экономическое преимущество крупного производства. Издержки в данной отрасли существенно снимаются, а снижается с увеличением масштаба производства. Яғни, өндіріс көлемі ұлғайған сайын, кейбір жағдайда шығындарды азайуы мүмкін. Производство данного товара защищено патентом дейді. Яғни, кейбір товарлардың өндіруінің патентпен қорғалған өндіру. Полная информация всех участников рынка дейді. То есть каждый покупатель осведомлен о ценах всех продавцов и в любом изменении цен в любом продавцом. Яғни толық ақпарат өзінің бәсекелестіктер туралы, оның бағасы туралы жан-жақты ақпарат болуы мүмкін. Рациональное поведение всех участников рынка, преследующих собственные интересы. Сговор какой-либо форме исключается. Яғни бұл жерде бәсекелестіктің ашық жағдайда болуы, ешқандай келіспеушілік немесе басқа да сговор деген қазақшасы қалай, ұйымдасу ма сговор или келісімдердің болмауы, осының барлығы келісім сияқты сол. Иә, келісім, осылардың барлығы жаңағы әртүрлі кедергілерге, рынка кіретін кедергілер мен оның болмауына әсер ететін шарттар. Несовершенная конкуренция появляется тогда, когда отдельные фирмы могут воздействовать на условия реализации товара, то есть в той или иной мере контролировать цены на рынке. Міне, жетілмеген бәсекеде, бәсекелестіктің екінші түрі, бірінші түрі жетілген бәсекелестік, екінші жетілмеген бәсекеде, кейбір жекелеген фирмалар бағаға бақылау жасай алады. Бағаға бақылау жасайды. Яғни, бағаны белгілей алады деген сөз. Различает три типа рыночных ситуаций при несовершенной конкуренции. Олар чистая монополия мінекей, таза монополия, олигополия, екінші және монополия бәсекелестік. Міне, біз осымен бүгінгі тақырыбымызды тәмамдаймыз. Сұрақтарыңыз болса, ойларыңызға болады. Сұрақ бар ма?